алейкум, құрметті көрермендер бізде жаңа шығарылым жаңа подкаст шектелме жігіттер қош келдіңіздер қош көрдік ә, енді ә, бүгін анау мынау емес мықты қазір жастардың арасында танымал болып жүрген жігіттер енді оң жағымыздан бастайық айтуған айдос аға одан кейін хафиз бауырымыз келіп отыр айтуған өзіңді бірінші бастап өзің таныстырып кетсең менің есімім айтуған қазіргі таңда жастарға жанашыр адаммын деп айтсам да болады оны қасымдағы бауырларымдың барлығы қолдап біліп отыр нөльдөн бастап көтерлдік и нөлден ноль, бастап халықтың жаңаындай жас балалары бо то есть yeah. көтергісі келетін донер ашып тастау керек еді деп жүретүн балалар болады ғой сол балаларды таңдап таңдап алып, алып жүріп и сол кісілерге алғашқы миллион теңгесін табуға аллахтын каалоымен көмектесип жаткан себепкермиз айдос аға келесі сөз алейкум барлықтарыңызға жалпы мен өздеріңіз білетіндей алты жыл болды парфюмерия кәсібінде жүргеніме парфюмерия кәсібінен бөлек көптеген кәсіптердің тізгінін ұстап көрдік бірақ ыыы әркімді көзіне май көрінер көзіне дейді ғой қазақта парфюмерия саласынан алты жылдың бес жылында сүрініп алтыншы жылы міне жігіттер куә ы қазіргі таңда елу жеті шәкірт үйреттік соның тоқсан пайызы мықты результатқа жетіп атыр, ақша жатыр ақша тауып жатыр оның ең басты сыры өзім ниеттенген едім дұға етіп алладан ә, адамдарға пайдалы болам деп себебі алланың алдында ең хайырлы ә, адам қандай адам десе адамдарға пайдалы болған адам да пайдамды тигіземін деп ниеттендім қазір елу жеті адамға жеттік енді скоро жүз миллионер парфюмер шығарамын деп ниеттенгемін что там мың болатын сияқтымыз алла бұйыртса енді халықтың қолдауымен осы әрекетімізге берекет деп, шапқылап жатқан жөніміз бар Құр. осы тұста айтып кеткім келеді мына шектелме деген подкастымыздың аты шектелме болғанымен бірақ бізде бір шектеу бар жігіттер соны айта кетейін барынша қазақ тілінде сөйлеу егер енді қазақ тілінде баламасы жоқ терминдер болса кейбір ойларын жеткізе алмай жатқан болсаңыздар болады қолдану басқа тілді бірақ барынша қазақша тілді көтеруғой әлбетте әлбетте жақсы олда. есімім абдулхафиз өзім сарыағаш медресесін төрт жыл оқып аяқтадым аллаға шүкір сосын нұрбарак университетін оқып осы жылы бітірдім мен де сол ағаларымыздың қолдауымен кәсіп бастасам деген қоғамға бір пайдасын тигізетін адамдардан болсам деген ниетім бар алла қаласа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адамдарын жақсы, адамдарға пайдалысы дейді осы бауырларымыз сияқты өзінде болса өзгелерге бөлісе салатындай адам болсам деген ниеттегі жүрген бір пендемін керемет енді осы айта кетейін бұл екі жігіттің халық алдында ә, жаңағыдай ә, аудиториясы бар яғни инстаграм әлеуметтік желісінде тик токта иә ал енді хафизде ондай инстаграмда да тиктокта да ондай қатты бір ы аудиториясы жоқ осы тұста айтқым келетіні бұл да қазір бизнеспен алып жатыр бұл екі жігіт те айналысып жатыр сол бұл екі жігіт бірақ сол аудиториясының арқасында ақша тауып жатыр қазіргі кезде ал хафиз аудиториясы болмаса да ақша тауып жатыр енді бұл заманда бірінші сұрақ болсын яғни аудитория болмаса да ақша табуға болады ма әлде аудитория өте маңызды ма егерде мен ауылдан келдім қалаға келдім алматы қаласы мен үшін үлкен қала бірдеңе істегің келеді ден бастап ешкім сені білмейді сол мезеттен бастап ең бірінші мен қолға алатын затым ол аудитория жинау бәрібір де естеріңізге сала кетейін осы например бір магазин аласыз ғой бутик иә бір бутик аласыз например Гран гранд парктың ішіне бір бутигіңіз бар Үға. арендасы 550 жүз мың теңге тұрады ол бутикқа күніне кем дегенде бір жүз адам келіп сіздің затыңызды көріп кү кетпейді күр... дұрыс па дұрыс көрмейді елу адам келіп қарап қарайтын шығар бірақ оның ішіне тек қана елу адамнан бес адам балатынын білесіз ғой прекрасно аудиторияңыз болатын болса тик токта болсын инстаграмда болсын необязательно қазір тик ток деп айтқан кезде ә, көрермендер ойлап қалуы мүмкін типа она жақта жын шайтандар ауыз біле неше түрлі адамдар билеп жатр құтырып жатыр бірдеңе істіп жатыр бі, анау мынау бәрі бар нет ол жақта имамдарымызға уағыз айтады ол жақта соны көріп адамдар, түсу жа, қаншама адамдар дұрыс жолға түсіп жатқандар қаншама семьялар ажыраспай жатқандар қаншама қосылып жатқан адамдар қаншама сол сияқты тik ток пен инстаграмға аудиторияңызды жинайтын болсаңыздар жаңағыдай бір тикток саласыз ғой оны бір үш жүз мыңға артып кететін болса үш жүз мың адам ой, ойлап қарасаңыз үш жүз мың адам сіздің затыңызды сағатыңызды көрді үш жүз адамнан примерно бір есеп бойынша қысқа есеп бойынша өтірік айтпай ақ бір 75-80 адам сіздің затыңызды сатып алады сондықтан мен ойлаймын аудитория өте маңызды оған кететін уақыт 28 күн ол прям күтетін зат емес жиырма сегіз күн өзіңіздің сіз аудиторияңызды жинаусыз яғни жиырма сегіз күннің ішінде да. ол тауар оған келеді солай ма жоқ енді нөльден бастаған адам а жиырма сегіз күннің ішінде ол көтеріледі көтеріледі инш иә түсіндім иә енді айдос аға сізде де аудитория бар бірақ сіздің аудиторияңыздың жаңа пікірлерін оқып шықсам жазған сізге бір алпыс жетпіс пайызы негатив жазады иә өйткені бұрынғы сіз бағдарламаға қатысқаныңыз бар аты шулы сол бағдарламадан алған негатив сіздің бизнесіңізге кері әсерін тигізбей ме жоқ жаңаы бірінші сұрақ пен екінші сұрақты қосып айтып жіберейін біріншіден ы оффлайнда танымал емес болып та жұмыс жасауға болады ондай аға көкелеріміздің бәрін танимызи yeah. қазіргі күнде де ешқандай инстаграмсыз мықты ақша тауып жатқан кісілер бар yeah. бірақ tiktok instagram арқылы да жақсы ақша тауып жатқан кісілер бар ал егер екеуін ұштастырып жіберетін болсаң вообще күшті yeah. яғни сенің бутигің бар wелкомe тo бутигіма келіңдер дейсің бутигіңда яғни аудиторияңды өзіңнің точкаңа да шақыра аласың и ол жаққа доставка да жібере аласың yeah. біріншісі ал екіншіден жаңағы ыыы ә, енді атышулы программаларға кіріп шықтық одан кейін жаңағы ыыы ә, былайша айтқанда интернет желісінде неше түрлі видеолар шығардық олар рекке шығып кетті дегендей ғой ы ә, бірақ ол жерде менде андай бір мақсат болған жоқ қой бір сатып қалайын кейіннен кейін ғой че то ойланып жатырмын инстаграм тик ток оказывается продажаға қолданады екен ғой деп себебі мен бұрын ә, осы соңғы инстаграмды мен сол программадан кейін ашылды да мендеші яғни менде ешқандай мақсат болған жоқ инстаграм арқылы ақша наоборот мен қарсы болатынмын кейіннен кейін инстаграм ашылғаннан кейін адамдар ә, двор сияқты мына бала не болып жатыр екен деп шығад, кіреді шығады үйленді ме екен үйленбеді ме екен болды екен сол үшін ғана шығады да бірақ менде продажа жоқ болды мен сата алмайтынмын инстаграммен мен офлайнға үйреніп қалған адаммын ғой базар ма торговый центр ма қай жерге қояды сол жерде ұратынмын мені жаңағындай ә, сауданы саудаға жақсымын да оффлайн ал кейіннен кейін қазір енді үйреніп жатырмыз онлайнды қолға алып енді үйреніп жатырмыз бірақ ешқандай маған кедергі жасап жатқан жоқ наоборот айтады ғой ыыы ә, керуен жүреді ит үреді дейді да яғни біз ешқашан тоқтамаймыз мен өз басым ы ә, саудада да басқа жерде де болсын тіке жүре беремін өз бағытым бар а точкам бар б точкам бар ал кім не десе де маған ешқандай қызық емес бірақ та менің аудиториям ішінде мысалға ауылдан болсын қай қаладан болсын жаңағындай парфюмерия үйреніп өзінің ақшасын тауып адал кәсіп жасағысы келетіндер болса міндетті түрде оларды шақырып үйретіп қалай ақша табу керек екенін үйретіп жібере аламын менің басты миссиям адамдарға пайдалы болу және де парфюмерияны үйрету және де ешқандай бұрынғы өткен оқиға қазіргі болып жатқан нәрселер ешқандай кедергісін жасап жатқан жоқ е бірге не болғанын шыны айтамын білеіз ба вообщеай жаман болды ғой жалпы мына жерде айта кететін нәрсе мына алты жыл осы парфюмериямен айналыстым деп вжатырсыз ғой иіс су сатумен осы алты жылдың бес жылында мен шалынып келдім міне әйтеуір дегенде алтыншы жылында бір жетістікке жеттім деп жатсыз иә yeah. енді қазір сіз шәкірттеріңізге үйретіп жатрсыз ғой сабақ үйретіп жатрсыз одан кейін жаңа айтып жатсыз мыңға жету шәкірттермдің саны одан кейін мыңнан ары қарай кете беру деген сияқты бірақ осы қазақстанның барлығы парфюмерямен айналысып кетсе де болмайды емес па қалай неге болмайды болады ғой бір біріне парфюм сатып жүре береді дегендей жалпы былай ғой біз парфюмерияны біреуге бір нәрсе деп жарияламас бұрын біз оған аналитика жүргіземіз жалпы қазіргі қазақстанда жалпы қазақстан демей ақ алматының ішін алсақ алматының ішінде мың парфюмерный точка ашылған күннің өзінде ол о жерде конкуренция жоқ ол неге себебі біз орта есеппен есептеп қарасақ жалпы қазір бәрі конкуренциядан қорқады ғой мен наоборот конкуренция бар жерге барамын наоборот hmm. көбейсе no. жақсы да себебі анау реклама кете береді кете береді адамдардың бәрі қазір екінің бірінің қалтасында хош иіс парфюм миск жүреді де мысалға а бұрын ондай емес еді бұрын андай ә, парфюм десе ой французский дом немесе ана мусыльманский ма дейтін да а қазір екінің бірінің қалтаснда парфюм жүреді жалпы менің айтқым келген нәрсесі бұл жерде ол қандай бизнеспен айналысса да адам жан жақты болу керек сияқты мысалы алдағы уақытта мысалы қандай замандар келеді мысалы тек бір іспен емес жан жақты универсалды түрде барлық істерді тез игеріп кететіндей ә, сондай іскер адамдар шығаруымыз керек сияқты негізінде біздер ә, одан кейін енді ә, осы тағы бір мазалап жүрген нәрсе ә, осы байлыққа жету жолында қандай да бір істерді жасап жалпы берекесін арттыратын істер жасап жүрсің ма ең бірінші нәрсе жүректі елжіртетін нәрсе ғой ол деген бізде кейде қорқамыз әрине көп ақша кейде бір сразу түсіп қалады кейде ыыы ә, жаңағыдай ә, короче былай ғой сөздің қысқасы құлайсың кейде кейде тіптіке жүріп келетырасың кейде көтерілесің сол моментте екі жүзді болып текы құлаған кезде аллахтан кешірім сұрап былай нетпейінше солай істемей тіп тіке жүріп аллахтан кешірім сұрап садақамызды беріп отбасымызға көңіл бөліп әке шешемізге көңіл бөліп солай жүрмейтін болсақ бізден ештеңе шықпайды и және де кәсібімізде не істеп жатырмыз қандай жерден ақша алып қандай қандай харам нәрсе істеп жатырмыз ба халал нәрсе істеп соның бәрін қа қадағаламайынша сізден ешқандай бір берекет болмайды хоть сіз миллиард табыңыз хоть сіз жүз миллион теңге қазірақ бір сағатқа ешін тапсаңыз да түсініп тұрсыз ба сондықтан аллах тағала өзіме жауап берейін альхамдулилля аллах тағала абыройдан айырмасын сол нәрсенің барлығын біз бірге ұстап жүруге тырысамыз пайғамбарымыз саллаллаху алей аалам сүннет ретінде как жұмысқа барып жаңағ шаруасын бітіргеннен кейін үйге келіп ы ә, семьясына көңіл бөлуі уақыт, уақыт бөлуі соның барлығын өз басым енді ұстанамыз потому что олсыз не істейді тағы да болмайды біз дүниенің адамы емеспіз біз білесіздер ақыретті де ойлайтын адамдардың қатарынанбыз деп ойлаймын иншаалла енді бұл қазақта мынандай нәрсе бар да бұрын қазақтар ішінде ә, байлар олардың бүкіл халықтың асыраушысы болған мысалы бір бай өзінің қоласына көптеген жұмысшылар алатын болған бұл бір екі арасында үлкен мерекелерде байлар өзі кәдімгідей малын бөліп соған ет астырып дастархан жасатып сол халықты тойдырып отыратын болған мерекелерде жаңа тамақ тарат деген сияқты одан кейін жаңадай қазақтың байлары елдің дамуына үлес қосып отыратын болған мысалы қазақтың арасында билер болған ақын жазушы жаңағы жыраулар болған міне солардың барлығының астына көлігін де тауып беретін жаңадай өмір сүретін жаңағы нәпақасын да беріп отыратын сол байлар болған енді қазіргі кезде мына қазақ қоғамында қатты көбейіп кеткен нәрсе әрине бір біріне жұмыс тауып береді бұрынғыдай бір біріне жаңағы жұмысқа алып жатады қазақтың жігіттерін бірақ көбіне көп халықтың арасында алаяқтықпен айналып жатады тауып жатқан ақшалар адал емес енді сіздер қазіргі уақытта курс сатумен айналысып жатырсыздар иә сол курстарыңыз бір істің мәнісін үйрету ме әлде әдісін үйрету ме ең бірінші айтасыз ғой жаңағыдай қазақ байыған кезде бір көтерілгеннен кейін бүкіл жаңағыдай өзінің қауымын көт көтергісі келеді мен әлі тамақ ішпеген адаммын мен бизнесті осыдан тоже өтірік айтпай ақ жеті жыл бұрын көрдім сағатпен айналыстым сосын қойдым менікі емес потому что мен ойладым ана да ой келді мен сағат сатып бастасам бүкілі сағат алып кете ма деген сияқты ой болды да сосын менде қорқыныш болды сөйтсем ол атыраудағы бутик әлі істеп жатыр екен менсіз де сатылып жатыр күннен күнге сағат сайын сағат сатылып жатыр екен түсініп тұрсыздар ма тоқтамайтын бизнес ол бізден кейінгі поколение өсе береді өсе береді ал енді қазіргі қазір сіздің сұрағыңызға жауап беретін болсақ мен әлі өзім тамақ ішпеген адаммын міне мына жақындап түсірсеңіз болады мына бауды көріп тұрсыздар ма ең бірінші ақша тапқан кезде алғаным зарадан алдым осыный қымбат деп осыны алдым әлі бауын ауыстырған жоқпын бірақ аллахтың қалауымен мен оқушылар үйреткен кезде аллах көріп тұр мен ең бірінші сағат сатып бастаған кезде мен үлгер алмай қалдым төрт сағаттың ішінде миллион теңге тапқан адаммын мен просто телефон слам қанша болды жүзіңді бастады жаңағыдай бар әйелім сатды ми, ми, ол кзде төрт бес а төрт ровно төрт сағаттан кейін соққан кезде жаңа мен миллион болдым шешіп қояйын ба деген сұрақтар болды түсініп тұрсыздар ма сондай заттың барын үлгере алмай үлгере алмай қалғаннан кейін старый үйде тұрдық біз ол кезде отырдым да ойладым мен біреуге үйретуім керек мынаны бар ғой потому что мен біліп тұрмын көзін тауып тұрмын үйретуім керек ең бірінші ниетім халыққа үйретейін деген ниет халық болғанның ішінде халыктын да бар то что андай хейтерлер да болады, сұрады да болот сразу да болады біремес па мен өзім андай отбасынан шыққанмын ең бірінші ойыншығым менің әкемнің ә, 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 қателіктерінің кесірінен кезінденнормально ғой сол кесірінен чуть чуть бір ең бірінші ойыншығым мен ыыы даладан тауып алып келген ойыншық болды да мишка болды да сол көзімді ашқан есімде бир беш алты жасымда чут андай төрт беш жасымда ойыншық жас лас лас короче андай нәрсе и сондай ортада өсүпалып қиыншылықты көріп көріп өсіп өскеннен кейін мен сияқты адамдар бар экенин билемн қай қалада болса да алматыда да болсын астанада болсын билемін сондай адамдар бар екен и мен сол кісілерді тауып осы нәрсе бар экенин көрсетіп мен ол кісілерд көрсеткім кәдімгидей жолун ашқым келді аллахтын каалооымен бір балалар кәдімгідей жер қазып жүрді меқа қазып жүрген балдар болды кәдімгідей емес ақша тауып мақтанған емес төрт айда сегіз миллион оборот істеген сіздің яғни яғникутң қурсы асндакйін үзін... біз үйреткен ә, үйреткен кезде бүйтіп россиядан бір басқа бір ютубтан қарап алып надо тек так делать так демейміз телефонды аламын сөйлесемін сен кімсің не істеп жатсың не үшін керек сізге істейтін болсаң иншалла шығады ниетің ту тура болсын ешкімді алдама тауарың осы үстіне қосатын ақшаң осы болды андай бірдеңе уроктар ондай керек емес раной как он есть түсіндіреміз аллахтың қалауымен сөйтеміз тамақ ішпеген ә, неге бауды ауыстырмай жүрсіз дейтін болсаңыз темірді қызған кезде соқ дейді ғой сол кезде мен оборот айналып жатқан кезде малға жүгерге, гектар гектар жерге ақша са, салдым анда мында енді алла бұйырса тамақ ішейін деп сол кезде халықта иншалла бір көтеріп қоятын жағдай яғни қазіргі кездегі сіз сияқты азаматтардың яғни а, өзіңіз айтып отырғандай адал жасап жатқан курсыңыздан кейін мынандай сөз келіп тұр да абай атамыз айтады ғой сатта мал тап яғни сіздердікі ақылсатт ақша тап деген яғни сөзге саяды иә мен жауап бере кетейін ба иә ыы бұл жерде енді жаңағы сұрақтың баламасын түсіндім сізге алла разы болсын мәке осылай осындай тәлім көрсетіп адамдарға осындай тәлім тв несіне ә, осындай жобасына керемет адамдарға шақырып ыыы ә, бір ауыз сөз айтқызып жатқаныңызға алла разы болсын сыйлап шақырып жатқаныңызға алла кәсібіңізге ісіңізге осындай керемет жобаңызға береке берсін ә, енді біз былай ғой курс деген кезде мен кезінде курс десе болды нервым ойнайтынмын шыны керек бар ғой анау курс сатып жатыр мынау курс сатып жатыр мынау курс сатып жатыр кіресің бірдеме вебинар анау мынау миың ашып кетеді да содан кейін мен өзім жұмыс істедім мен білесіз ғой кезінде де мысалы Хафизда ә. да таниды кезінде қалай қиналдым 18 сегіз жарым миллион қарызда жүрдім дата көтемен гүлсарай деген лағмахана мешіттердің жанында миск сататын қолым қатқығанша сөйтіп үсіп үсіп кеткенше жүретінмін ғой адамдар андай бейшара сияқты көретінін да жүріңіз шай алып берейін сорпа алып берейін өй рахмет қой нағылайын деп деп барып сорпаларын шайын ішемін қайтадан шығамын сумкамды асынып аламын бірақ олар білмеді то что мен төрт сағатта бес сағатта елу алпыс мың сексен мың теңге жасап кететінмін олардан көп ақша табатын да бірақ мен істедім бірақ қолдарын қайтарған жоқпын да шай алып берейін десе жүр жарайды де қалайын сөйтіп сөйтіп көтеріліп бүкіл барахолкаға точкалар аштым мысалға да алып саттым кейіннен кейін мына кейін, кісі сияқты міне ыыы бауырымыз сияқты айтуған сияқты менде де менде де ой келді да елдер ауа сатып жатыр ғой ана бір видеодан көріп қалдым баклажка алып алған ауа ана жақтың ауасы мына деп ауа сатып жүр ойладым адамдар ауа сатып жүрген кезде мен алты жылдық жинаған білімімді неге сатпаймын неге үйретпеймін себебі оған деймен мен адамдар үйреткем ана қадірі болмады да ақша бермегеннен кейін ақша беріп ә, оқымағаннан кейін ақша ыыы алмағаннан кейін ортада бір изюминка болмады да одан кейін қадір болмады кейіннен мен бір адамнан ақша алып үйреттім бүкіл бар күшімді саламын ғой анағанша алты жылда жинаған опытымның бәрін ыстық суығын бәрін көрдім точканы қалай ашу керек қалай ақша жасау керек қалай фишка қолдану керек қалай ә, сату мәнеріне дейін амандасуға дейін үйретіп тастаймын ғой адамға яғни бүкіл жолдарын үйреткен кезде адам сондай ма деп ойлап қалады да адамдарды шақырып көзінше ақша жасап беріп көрсеттім да аналардың көзі банка ойлаңызшы бір бес минутта он бес мың отыз мың елу мың теңге жасап беремін аналар шок қой яғни маржасы да жақсы содан кейін мен ойладым е курс деген нәрсе осындай болады екен ғой депші яғни сөйтіп білімімді опытымды бүкіл күш жігерімді энергиямды сатып бастаған кезде мен ойладым а мен еңбегімді бағалайды екен мен еңбегім құнды екен деп өз өзіме солай цель қойып қазір аллаға шүкір ниетіме байланысты қаншама адамдар пайда көріп жатыр сондықтан егер дұрыс адалынан курс сатсаң болады екен да ал кейбіреу жаңағындай ауа сатып жаңағындай басқа бір нәрселерді естіп алып жаңаы айтуған айтқан сияқты естіп алған сатып жүрген адам оның соңы жоқ та мен мысалы любой адам менен келіп сұраса или шәкірттерім келіп сұраса любой парфюмериядан сұрақтарына жауап бере аламын и көмектесе аламын сопровождение жасап бере аламын яғни бар нәрсені сатып жатырмын да жоқ нәрсені емес та міне көздеріңізше міне куә абдул хафиз бауырымыз қанша жыл ә, араластық содан кейін айтты айдос аға осындай осындай Ө, маған бір точка ашуға көмектесіңізші деді әуелі аллаға көмектесетін осы кісі маған қанша нәрсеге себепкер болды мысалға осылай дамуыма да былайша айтқанда себепкер болды десек те де болады бұл кісіге мен тегін курс неттім да былайша айтқан кезде бауырым ә, досым осы кісіге бір көмектесейінші деп яғни қазір өзінің точкасы бар мысалға да өз уағызын айтып жатыр мешітінде намазын оқып жатыр адамдармен араласады мына жағында өзінің точкасы бар қалаған уақытында шығады өз өзіне бастық рахат та былайша айтқан кезде продавец қойып қойса да болады ертеңгі күні мысалға да иншалла осы кісі бай болады иншалла неге себебі бұл кісінің діні де бар бизнесі де бар иншалла бұл кісі былайша айтқан кезде пайғамбар жаңағы жанда жүрген омар сөзі бар сауда түрінен қай сауда түрін таңда десе мен әтірден басқасын таңдамас едім дейді әтірді сатып байып кетпесем де ақшасынан мақрұм қалмаймын дейді яғни бұл жердің түпкі мағынасы сен әтірді өзіңде қолданасың хош иісте жүресің шайтандарды қашырып екіншіден сатып алған адам да хош иісте жүреді еще ақшаға кенелесің да яғни айтқым келгені міне живой пример отыр алдыларыңызда даже курс сатқан жоқпын мен бұл кісіге тегін үйретіп бердім міне досым ғой бауырым ғой деп яғни қазір кәсібін жасап жатыр осындай ә, мысалға атырауда оралда Қазақстан түкір түкпірінде мен ақша тапқым келеді рассрочкадан шаршадым қарыздан шаршадым өтірік курстардан шаршадым деген адамдарға міне есігіміз ашық айтуған ба біз ба әйтеуір қазақтың қоғамына пайдамызды тигіземіз деп жүрген кезде білімді алып қалыңыздар бар кезімізде бір бірімізге беріп жаңағыдай сыйласайық бар кезімізде бір бірімізбен бөлісіп әйтеуір ақшасын төлесе де ол мынандай ғой қараңызшы ақшасын когда адам төлеген кезде ол ана өзінің ақшасын төлегеннен кейін ақысын алғысы келеді екен да а біз сол адам ақша төлегеннен кейін оған өзіміздің білімімізді бергіміз келеді да ортада связка жүреді да ал когда ақша төлемей ана өсектеп біреуді е олар былай көтерілген олар бүйтеді сүйтеді деген адамдар ол неудачный адамдар да өсектеп отырады ар жақта отырып алыпшы ал шынайы адам ол еңбек етеді да нөлден көтерілдік аллаға шүкір минустан көтерілдік міне жігіттер өздері куә аллаға шүкір қазір скоро анамызды умраға апарайын деп жатырмыз қаншама жігіттерге себепкер болдық уже алдыңғы лек шәкірттерім төртінші точкаларын ашып жатыр аллаға шүкір біздің дәрежемізді көтеретін алла сізге алла разы болсын енді хафис бауырымызға мына екі жігітті хафиз ен өзің тікелей танисың енді осы кісілердің қасында жүріп не үйрендің және бұларға не үйрете алдың осы сұраққа жауап берсең пайғамбарымыз саллаллаху алейки уассалам айтады адамдардың жақсы құранды үйренушілері және де өзгелерге үйретушілері дейді аллах тағала құранда мақтаған, бірақ аяты бар арттыр берекесін бер деген нәрсе ол тек білімге ғана айтылған біз осы кісілерге бір намазына болмаса бір қолшылығына деген бір көмегіміз болмаса басқа дүниелік ол көмек бере алмадық бірақ бұл бізге көмегі өте үлкен және де мен ойлаймын осыдан кейін курс сатып бауырларымыз және де әйел кісілер болсын адамдарға пайда беремін деп өздеріне зиян беріп алмау керек та курс сататын адамдар мысалы бір парақшаларына кіресін, билеп жатады мысалы да қыздар болады басына хиджабты киіп ол мұсылманшылыққа жараспайтын нәрселерді жасап жатады да ол нәрсе негізі мұсылманшылыққа ыыы исламға ол дұрыс емес нәрсе болады себебі біздің ұста, оқытқан ұстаздарымыздың өздері айтады ыыы қашан уағыз айтасың дейді мына кесе болса кесенің ішіне су толған кезде өзі ол шығады судың бетіне былай қарай да сен бір ғалымымыздың сөзі бар естікенін айта беру ескенін айта беруге ол адамның өтірікші болуына жеткілікті дейді да былай қарасаң ол барлығы өтірікші екендігі көрініп тұрады да себебі ол бір нақты оқыған бір негізі бар нәрсе емес та просто ананың курсын оқып алған мынаның курсын оқып алған ананы көрген мынаны көрген, көрген сон тұрады бір жылдың ішінде миллионермін деп басқаларға үлгі болады да ал негізгі біз үлгі алатын адамдар олар жылдық опыты бар жасы үлкен адамдардан біз үлгі алсақ болады және де жаңағы айтқан мен өтнішім өтінішім ол айбек омар деген ұстазымыз бар сол кісімен біз көкшетау қаласында болған кезімізде ұстазымыз айтты бауыржан әлиұлы деген ұстазымыз өмірден өтті сол кісі өмірден өткен кезде ол кісінің баспанасы болған жоқ та баспанасы болмай өмірден өтіп кетті қырық жасқа жетер жетпес ә, сол кездегі айбек омар ұстазымыз айтқаны бір жеті жүз адамдық той болды бес жүзі бір кәсіпкер азаматтар қазақстанның менмін немін деген байлары сонда кәсіпкерлерге қарап айтқаны ұстазымыздың А, сонда біздің ұстаздарымыз үйлі болу үшін көлікті болу үшін олар өлу керек пе деді олар өмірден өтіп кету керек пе көлік алу үшін олар үйлі болу үшін а өлу керек пе олардың қадірін біз біліп жатқан жоқпыз бізді. да а біздің мысалы ақша таптың ба жаңағы ай айдос айдос ағамыз өте жақсы айтты өзгелерге үлесу керек та ұстаздарымыз бар ғалымдарымыз бар қоғам қайраткерлері бар соларға үлестіріп кейін өзіңіздің дүниеңізді бала шағаңызға жан жағыңыздағыларға бөлісеңіз ол өте керемет болады деп ойлаймын алла разы болсын осы жерде қосуға болады ма өтініш әрине зұлымдық деген не екенін білесіздер ма ұкөпке бөлмеймі ол жоқ мысалы зұлымдық деген нәрсе бір нәрсені өз орнына қоймау деп айтады ғой ба? иә өте дұрыс зұлымдық деген і мәкең дұрыс айтты бір нәрсені ііі өз орнына қоймауды зұлымдық деп айтамыз да ал зұлымдықтың ең шыңы ол құдайдан емес андай бірдеме кесенеден сұрау көз қойып қою басқа нәрседен сұрау ә, құдайдан емес басқаға қол да зұлымдықтың ең төрі деп айтамыз да ал басқа да зұлымдықтар бар мысалы қол жю иә құдайдан басқа қол жайу. құдайдан басқа да сұрау, құдай, құдай. Сұрау, сұрау ол зұлымдықтың ең төрі екен да ал зұлымдықтың төменгілері қандай десе мысалға хафиз бауырымыз ә, 10 жыл уақытын білімге арнады да дінге арнады да бұл кісі барып базарда или басқа жерде тәшкі сүйреп жүрсе барып телефонның аксессуар сатып жүрсе мысалға да ол нағыз зұлымдық болады да бұндай кісілер не істейді енді амалдың жоқтығынан себебі дінді алды дінді үйретіп жатыр бірақ ақшада Айтыр, біз келер, етіп, етіп, а, ақша да табу керек қой әйтеуір біз сияқты әйтеуір кәсіпкерлермен қосылып бүйтіп бүйтіп жаңағындай ақша табады да та. енді мен бұл жерде айтқым келген нәрсе мысалға бір мықты стоматолог бар да тісті мықты емдейді да бірақ қазіргі таңда қазақстанда медицина саласында мықты мамандар жетіспей жатыр ғой бірақ тісті емдейтін мақты маман болып тұрып ол барып басқа жерде бір официант или повар болып жұмыс істесе вот сол зұлымдық та яғни бір нәрсені мамансың ба сен өз орныңда жүрген жоқсың да бұл кісі дінге қызмет етіп уағыз айтып көптеген адамның намазға келуіне жақсылыққа итермелеп жүрген адам мен қаламаймын барып парфюм сатып тұрған мен бұл кісіге айтып жатырмын давайте продавец қойыңыз деп жатырмын да ақша капать етіп тұрсын сізге сіз сияқты кісілер дінге елге жерге қызмет ететін адамдар дінге қызмет ететін адамдар уағыз айтып жүру керек әрбір жиында уағыз айтып отыру керек деп жатырмын да ал сізге не істеу керек бұл кісіге біз сияқты шаруасы бар ақша түсіп тұрған адамдар дінге пайдаң тимесе тимей ақ қойсын хотя бы дінді уағыздап насихаттап жүрген адамдарға бөлісу керек екенбіз да біз ше сондықтан бұндай кісілерге зұлымдық жасауға болмайды тем более яғни дінде жүрген адамдар. жалпы айтқыңыз келгені қандай да бір білім иесі болса ол математик болсын ол физик yeah. болсын елге пайдалы адам болса адамзатқа пайдалы адам болса ондай адамдарды қорғылып, қылып иә иә керек емес жерде бір жұмыс жасатып қоюға болмайды иә yeah, оларға yeah. қолдау көрсету керек жаңа сіз сияқты мына қазір бизнеспен айналысып жүрген адамдар ә, шашпауын көтеру керек иә иә yeah. айтқыңыз келгені сол түсініп тұрмын жалпы ә, мысалы қазақстанда спортқа көп көңіл бөледі жаңа сіз айтып бірақ білім иелері жаңағыдай физик болсын математик болсын информатик болсын жаңа қандай саланың мықты мамандары болсын немесе жас қана жас буын болсын өсіп келе жатқан оларға ондай бір қатты ыыы қалай айтсам болады қолдау көрсетілмейді және популяризация көбінде мына спорт жағында басқа жағында да ал енді мына математикадан біреу америкадан бір орын алып келіп жатса немесе германияға барып мысалы бір физик бір жаңалық келсе қазақ баласы бірақ ол жайында ешбірі аузын ашпайды жаңағыдай ыыы келген кезде мына боксерларға мына ыыы басқа да бір спорт түрлеріне қатысып келгендерге астына көлік мінгізіп жатады иә бірақ жаңағыдай физик математик ыы басқа мынау ғылым саласында жүрген жас буын балалар бір керемет жаңалық ашып әлемдік ареналарда көзге түсіп жүрсе де оларға ондай қолдау көрсетіліп жатқан жоқ көрсетілсе де сол жаңағыдай аз ғана сыйлықтарын марапаттарын береді одан кейін ұмытылып кетіп жатады содан кейін ол оның да ойлаймын жаңағыдай мотивациясы болмағаннан кейін жігерлендіруші бір ықпал ететін нәрсе болмағаннан кейін олар да бұл істен яғни еліне қызмет етуден бас тартады ерім дейтін ел болмаса е, е, елім дейтін ер болмайды деген қазақта сөз бар ғой сондықтан ойлаймын сіз сияқты мына қазіргі бизнеспен айналысып жүрген жігіттер жай ғана жүрмей сондай ыі мықты мықты азаматтарды қазақтардың ішінен тауып алып қолдау көрсету керек сияқты енді мынау ә, алаш қайраткерлерінің бір айтады бай болу үшін дейді бай деп аталу үшін ол біріншіден мемлекетке пайдасы тию керек дейді мемлекетке біріншіден екіншіден ол қол сол елдің азаматтарын жұмысқа тұрғызу керек дейді үшіншіден ол білім саласына күш салу керек дейді төртіншіден ол адамдар дейді жаңағыдай ә, мұқтаж адамдар бар ғой мұқтаж адамдар міне соларға әрдайым көмектесіп отыруы тиіс және өзінің білімін басқаларға үйрету керек дейді бұл енді курс сатудың бұрынғы кезеңдегі айт жаңа білім үйрету деген тұсы шығар енді сіздер осы талаптардың қандай тұстарын орындап жүрсіздер ұмыт қалмай тұрғанда осы жолы өзім бастап жібейін айтуған аяқтап жіберсін шынайы ниетім дінге мен даже өзім жаңағыы қараңғы түнде үйге кетіп бара жатқанда да дұға айтамын иә раббым алла маған жәрдем берші осы дініме еліме қызмет ететін азаматтарды айтшы мені құрдымға жібермеші жомарт байдылардеші бай қылсаң жомарт бай қыл болмаса жомарт бай болмасам онда осы қалпымда жүре берейін депші дұға ететін алла тағаланың қалауымен аз ә, Азақ уақыттың ішінде он сегіз жарым миллион қарызымнан құтылып ыы ә, жаңағындай елу жеті ә, шәкірт тәрбиелеп қазір үйретіп былайша айтқанда успешный малый бизнестағы адамдардың бірі болып келе жатырмыз да өзімді болашақ бизнесмен ретінде көре аламын да бірақ сол нәрсеге жеткізген жаңаы айтып жатрсыз ғой төрт сұрақ яғни сол төрт сұраққа бір нәрсемен жауап бере аламын да яғни сол нәрсенің барлығына жеткізіп тұрған бір ақ нәрсе да біліңізші қандай нәрсе яғни адам бизнесін ақшасын қалтасын жалпы бәрін түзеу үшін бір ақ нәрсені түзеу керек екен не нәрсе құдаймен қарым қатынасыңды құдаймен қарым қатынасыңды қашан түзейсің менде сондай болды ұстаздармен былай нетсем намазың қаза болып кетеді бүйтеді бүйтеді құран сабаққа бармай қаласың сондай неуспешный нәрселердің ар арқасында өзің өз өзіңе жаманшылық тілеп алады екенсің да мен қалай таң намазымды бес уақыт намазыма мән беріп құран сабаққа қалай барып өз өзімді реттеп құдаймен қарым қатынасымды реттей бастаған кезде барып аяқ астынан былайша кезде успешный малый бизнестағы адамдардың бірі болдым да және де анама қарым қатынасты жақсарттым әйеліме туысқандарыма қарым қатынасты жақсарта бастап едім одан ары жақсара бастады да осы екен негізі ең басты успешный бизнесмендердің секреттерінің бірі алламен қарым қаты алла яғни түрікті. бұдан шығатын сөз алланы бірінші орынға қойсаң алла қалғанын өз орнына қояды бүкіл адамға пайдалы қылып тастайды ғой дұрыс айтасыз енді айтуған ә, сіз қазір ә, трендте жүрсіз соның бірі бір ескі көлікті сатып алғансыз да иә сатып алғансыз иә иә сол сатып алғансыз да сол ескі көлікті жаңағы бөлшектеп бұтарлап оны жаңа көлік қылып жасап оны сыйлайсыз иә сіздің мен... біл пока не істерінді білмей тұрмын білмейсіз иә yeah. жалпы соны сөйтіп жасап жатысыз. бір ескі көлік сатып алып оны жаңалап жатысыз мұның қандай пайдасы бар біріншіден екіншіден а, неге оның орнына бір бизнес бастағысы келіп жүрген қарапайым идеясы бар жоспары бар бір жас жігітті алып қазақтың ішіндегі соны соған ақша құйып міне мынаны бизнесмен қылып шығардым деп неге солай көрсетпеске әлде көлік тиімдірек пе мен андай адам емеспін б негізі ше барып барып ойбай сенке бауырым көмектесіп жіберейін деп ілмесіз па олай істеп көрдім и күйіп қалдымх тегін үйреттім мен үйретпедім тегін үйреттім тегін үйреткен кезде бар ғой иә жоқ ол тегін үйрету бөлек бұл жерде бір адамға ақша вложение сал, салып дейді ғой енді орысша айтқанда көп адамдар окыды мендеши беш жүз адам қазір менде примерно ұмытып қалдым жети жүз адам ба оқушым бар емес пе оның примерно жетписі ә, ақша тапты кәдімгідей қалғандар оқымай қойды өздері ақша берсе де сіздің сұрағыңызға былай жауап берейін көлік маған қазір короче тиімді болып тұр ғой мм қай жағынан қай жағынан болғанда Ә, мен енді қазір алла буюрса экинчи ә, балам дүйнөгө келет ә, менде азыр куттай убакыт жок болуп тур бирөөдү потому что мен ең бірінші орынға қоятын ол отбасым башым бирөөдү түзөгүң келсе бирөөгө бирдеңе үйрөткүң келетин әлемді бір бир бандай шығып шыгыпкудай сактасын кече айтып митинг митинг деп вообще адамдар мен таң каламын биресиз ба эгерде сен бирөөдү түзегің келсе өзүңдүн үйіңенотбасынан ең... бастау керек мен і ә, садақа берген кезде тоже отбасыңа берген жақсылығың берген ақшаң тоже ол садақа болып есептеледі дұрыс па иә yeah, yeah. сондықтаненді барып біреуге барып кел мен саған үйленбедін не надо адам айтты ғой жаңа ақысын бергеннен кейін о ол, ол саған не істейді жаң қалай байланысқа шығады ол сізге яғни сізге төлегеннен кейін ғана ол кері байланыста жүреді ал егер сіз оған жаңағыдай ақша құйып не істейтін болсаңыз ол жоқ болып ол жоқ болып кетуі мүмкін емес андай яғни істен бір ыыіуд бұл кісі ұшып бара ғой жоғары қарай көтеріліп бара жатыр да и ондай нәрселер мысалы компания өсу үшін компания қарыздан бас тарту керек та қарыздың екі түрі бар ғой компания көтерілу үшін қарыз подряал деген нәрселерден бас тартса компания өседі а когда сен қарызға беріп бастаған кезде компанияны шынжырлап ұстайды бүйтіпші жаңа жақта қарызға берқарыз алмау керексің и бұл кісі қазір ана шәкірттер көбейген сайын ы бұл кісінің уақыты тапшы болып ватыр да біреуге жаңағы деп бүйтіп оны қолпаштап жүругео көмектесемін проблема емес үйретмін беремін проблем емес ол өзім өзім ғой аллахпен екеуміздің арамызда зат қой дейін беі б бес миллион беріп тастаймн ба мүмкін беріп тастайан шыары иә білмейсіздер ғо неxсиа айтайықшы nexиaа дегеніміз ол ә, көлігіміз ол деген не мынна TikTok қой тик, тик мен қазір енді айтып жатрсыз ғой өзіңіз рахмет алла ә, қазір хит болып деп емес па анда да жүремін мында да жүремін мында бірақ барлығы әйтеуір жақсы жаққа қарай жүріп жатырқты жатырық халықтың көзінен кетіп қалмау керекпін мен потому что көзден кетсең көңілден кетіп қаласың сол үшін всегда анау мында сүйеді мынау мында сүйеді көп нәрсемен айналысуға болады деген зат қой мен бір күнде тұрып бес алты шаруа бітіремін алматыда ол дейтін вообще қиын нәрсе негізі сондықтан таңнан кейін шығып кешке дейін бес алы шаруа бітіріп келу әрбір қазақтың жігітінің қолынан келеді сондықтан ойламаңыздар обедке дейін ұйқтап таңертең тұрып анаумен хабарласып қайтып ұйықтап ондай нәрсе емес өмір деген өмір деген чисто драйвпен жұмыс жасап құлшылық етіп еңбек ету әрекетте Ең болу керек всегда некся жинайсың ба бірдеме қазасың ба всегда әйтеуір қиын жүру керек болды яғни сіздің жаңағы нексия да, ескі көлігін жаңалауыңыздың бір себебі халықтың назарын ұстап отыру назарын ұстап отыру и қолым бос емес екенін ол кісілерге көрсету и қолы бос адамдар болмасыншы хафиз ә, осы тұста бизнесмен жігіттерге айтатын мотивацияң және олардан қандай нәрсе үйренгің келеді мысалы сен өзіңді біріншіден жаңағы ілтифат деген нәрсе бар ғой мына жүсіпбек айматовтың кітабында келеді психология назарды ы ә, аударып отыру және өзіңді әр орынға қоя білу дейді де біріншіден бұл жігіттерге мотивация бере алатын ұстаз ретінде не айта аласың екіншіден бұл кісілерден не алатын а, не ала аласың шәкірт ретінде соны айта кетсең бауырларымнан алатын нәрсем ыыы ә, жұмсаған уақыттарының нәтижесі ғой мхм алла ризалығы үшін бізге үйретіп жатқан нәрсесі біздің бұларға үйрететін нәрсеміз айтатын бауырлңс кеңесім мхм біз үлгі емеспіз әр адам қателесуші иә бірақ үлгі тек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалм адамзаттың ішіндегі ең абзалы ең жақсысы соның өмірін, өмірін оқып сол кісі сияқты болуға әрекет жасаса одан артық мотивация жоқ шығар деп ойлаймын себебі айша анамыздаң пайғамбарм қандай еді деген құранды көрсетіп осындай еді деп айтады да ал біз ондай емеспіз да бір күні былай жүреміз а бір күні былай жүреміз а, ол негізі жігіт адамға жараспайды мен өзім бір характерлі болған ұнатамын е сайда жүру керек та ие қырда жүру керек бір күні сайда бір күні қырға шығып ол жүрмеу керек та жігіт былайша айтқан кезде мысалы ардақ назар ағамызды айтайық та ол билеп жүрсе жарасама ардақ назар бір тойға барды да жарып жатыр короче ардақ назар ағамыз ол жараспайды ол себебі жігіт тренировкасында істейді өнегелі сөздерін айтады нұрлан имам мысалы ұстазымыз елдің алдында хит болып жүрген ол кісі тойда билеп жүрсе ол не болады жараспай қалады жараспайды ризабек ұстазымыз мысалы да жігіттік келбеті де бар ал енді сол тұрып былайш айтқан кезде андай халықтың назарын мен ұстаймын деп отырып өзің дейді, өзін былайша айтқан кезде төмендетсе ол өзін төмендетіп жатықан жоқ ол дінді төмендетіп жатыр да бұларға менің бауырлық кеңесім жаңағыдай хайп жинаймын деп өзіне айып жинап алмау керек та мұсылманшылыққа дақ түсірмеу керек себебі өзімнң туған ағам ыыы қари да өзімнің ағам туған ағам мен сегіз жыл медресе оқыған болсам да ағам маған айтады дінге пайда алып келсең алып кел дейді бірақ дінге зиян алып келме дейді сен арқылы біреу дінді былай төмендетіп көріп көр қалмасын дейді да ол қыз болсын ұл болсын сондай бауырлық өзім ойым менің <соцтілі> де <соцтілі> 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 қолымды алып қойыңыздар сізге жалпы қолыңызды алып мынандай беріп қояйық та өзіміздің Қа, қазақстандық бренд арл р ішінде керемет әтір бар сізге сыйлық ошақығаныңызға алла разы болсын қазір енді осы тұста да тағы бір нәрсе айтқым келеді байлық дейді қазақтың түсінігінде екіге бөлінеді дейді байлық біріншісі рухани байлық екіншісі дүниеуи байлық дейді осы ө, рухани байлық ол ішкі жан дүниесі бай адам білімі бар одан кейін басқа адамдарды ойлап тұратын ө, басқа адамдарға әрқашан ө, жақсы үлгі көрсетіп отыратын сондай адам дейді да рухани бай адам яғни иманға бай өзінің жаңағы дәстүрін жетік білетін өзінің халқы үшін бәріне дайын адамды рухани бай адам дейді одан кейін дүнияуий бай яғни ақшасы бар малы көп деген сияқты иә бизнесі дүркіреп тұрған адам енді осы екеуі тоғысқан адамды нағыз бай деп айтады ал сіздер өздеріңізді нағыз байым деп айта аласыздар ма байлықтың жолында бара жатсыздар иә бара жатқан негізі өз басыма қатты бір бай болып олай сезінбейсіз негізі сезінбейміз просто ол нәрсе қызық емес маған негізі ғы. просто бір вложение салып эртең ұлымыз сп катыр иншалла емес бі, па сол білмейсің не болып қалатынын и біз білеміз исламда намазда болғаннан кейін қандай уақытқа қақты кел жатқанымыз барлығымыз білгеннен кейін маған негізі шын айтайын ба жігіттер сол нәрсе қатты мені уайымдатады азғында қоғамның азғындауы иә сол нәрсе қатты уайымдатады мен мен байлықты мен по любому алы кете алмаймын өзімен бірге е ол қатты уайымдатпаймы вообще қатты ед я мог мен вообще миллион теңге вооще вообще қатты қиын емес маған садақаға да бері жібере аласыз иә ға, вообе қаты қызық емес мағанш негізі но бірақ мынандай әдемі сөздер жақсы ғо на рухани бірдеңе гелик деген нәрсе тоже қызық мінуге болады ал иншалла мінеміз алла берсе ол жақсы мұсылман адамда бай болу керек мықты болу керек это хорошо просто бір прямо не прьет прям желание прямо мен неге былай қойдым сұрақты нағызбай екеуіңіздің де стористеріңізді қарап тұрмын осы сұхбатқа яғни подкастқа келмей тұрып қарап жүрдім сол кезде курстарыңызды айтқан кезде сіздер айтасыздар мен әр қазақтың баласы бай болғанын қалаймын яғни yani, бай болу деген сөзден кейін мен сұрап жатырмын да сіздер өздеріңіз бай сезінесіздер ма нағыз бай деп яғни yani, бере аласыздар ма шынымен де рухани жағында жаңағыдай дүниеуи жағында енді біздің сөзіңізді бөлейін ыыы реклама болып кетпесін бірақ егер де курсқа келетін болсақ біз ол жақта бір курсқа мен сізге не берейін доступ берейін ол жақта имани жағынан да бар рухани жағынан да бар дүниелік байлық жағынан байлы да барын барлық жағынан иә енді мына нәрсе бағана ә, пайғамбарымызды үлгі ретінде айтты саллаллаху ейхлмд ә, бұл жерде айтқысы келгені хафиздің мына нәрсе пайғамбарымызда ә, саудамен айналысқан пайғамбарымызда елге көмектескен сондай қайырымды адам болған мінезі көркем болған ә, енді сіздер осы бизнес жолында жүргеннен кейін біріншіден сіздер көркем мінезді болуларыңыз керексіздер біреулердің хейтіна андай агрессиямен жауап бермеу керексіздер сонда міне байлыққа қол жеткізесіздер одан кейін жаңағыдай уақыттарыңызды тиімді пайдалануыңыз керексіздер одан кейін ә... жаңағы әрдайым жақсылық қайырымдылық жасап тұруларыңыз керек міне осы адамды бай деп айтамыз да с жаңағы пайғамбарымыз үлгі ретінде айтып жатқаны сол себепті айтып да мен де жауап берейнба айта кетіңіз ойыңыз болса айта кетіңіз енді бай жаңа екі түрлі байды айттыңыз ғой біреуі діни бай екіншісі дүниеі бай деп ага. дүниеи байлыққа жаңа айтуған айтқандай индни бай сосын дүние и yeah, дүниеи байлыққа ә, жаймен жаймен келе жатырмыз дүние байлық болса әльхамдулилля жоқ болса аллаху акбар ал ага. егерде соған бірақ та жұмыс жасап жатырмыз біздің ұстаздарымыз айтады нұрғожа деген ұстазымыз айтады сен бұл дүниеге құлшылық үшін келдің ба тіршілік үшін келдің ба дейді ага. сұраққа жауап берші дейді мен айтамын құлшылыққа құлшылық үшін келдім дейді Кел, келдім дедім де құлшылыққа келсең онда құлшылығыңды істе тіршілігіңді қатар алып жүр дейді қатар кеқпласа, бірінші да екеуі қатар келіп қалса бірінші құлшылықты таңда одан кейін тіршілікті таңда дейді да тіршілік тіршілік екен деп Алда, адамдарды алдап тіршілік тіршілік екен деп аузыңа келген сөзді айтып тіршілік тіршілік екен деп адамдарға деген жақсылығыңды сүйіспеншілігіңді ұмытып кетпе дейді де бұл жерде айтқым келген нәрсе дүниеуи байлық оны құдай қалаған құлына береді қаламаған құлына бермейді ол бар болса айтып отырмын ғой аллаға шүкір бөлісу керек та жан жаққа ал жоқ болса жүре бересің бір күні алла тағала береді деп бірақ ескерте кететін жағдай байлық дүние анау мынау екен деп қарызға кіріп рассрочка просрочка жаңағы кредитқа кредит пайызға кіріп кетіп ой қиналып жатырмын не істеймін ал енді деп кредит ала салып ондай болмау керек та неге себебі сен болашағыңды сатып алып жатрсың да Болашағындағы ләззатты рахат мысалға қараңыз мен қазір отырым, ешқандай қарызым жоқ аллаға шүкір деп айтайыншы яғни кейбір адамдар бар қарызға белшесінен батып кеткен 2 үш миллиондап бес миллиондап кредит жатыр ар жақта ол болашағы осы дәл осы аточкасындағы рахатын ләззатын ала алмай жатыр да тапқан табысының бәрі артқа лақтырып жатыр да кредит ана рассрочка просрочка ана магазинге қарыз мынаған қарыз яғни болашағына ақша жинап үлгере алмай жатыр да себебі ол кезінде сатып алып қойған да қарызыншы түсіндіңіз ба яғни бұл жерде дүние дүние екен деп аз аздан баста жаңағы кезінде бастадық қой төрт ақ мың теңгеге миска алып мешіттің жанында сатып бастадық алла берекесін беріп жіберді да байлықтың ең төресі ол дұға ғой дұға тілейсің алладан алла тағала саған береді дұғаңа байланысты да ал екіншісі ол діни байлық деп отқан діни байлық рухани ол, байлық. рухани байлық ол таң намазына еш қарсысыз аллаңмен тілдесіп намазыңды оқып вот тып тыныш жүрекпен намаз оқып таң намазына тұрсаң ол сол діни рухани байлық сол деп ойлаймын да себебі алламен связың мықты болса алла сені любой жерден алып шығады түсінікті енді түсінгенім сіздің сөзіңізден жалпы ы байлығымды көрсетемін деп жаңағы адамдарға мақтанамын деп иә yeah. қарызға рассрочка иә бөліп yeah. төлеу одан кейін кредитке батып олай шалқы өмір сүрудің керегі жоқ иә yeah? yeah. олай ана болашағыңа балта шаппа деген хайповать ету оңай екен иә yeah. мен кезінде хайповать етпеп едім адамдар хайпажорсың деді да ал қазір хайповать етіп көрейінші деп ана неше түрлі видеолар шығарып көріп едім адамдар андай да ә, қалай айтсам болады хайповать ету өте оңай екенін мен түсіндім да мен қазір любой бір видео шығарамын да хайп жасап жерсем, ол атып кетеді да мысалға да а мен оны жүрегім қаламады хафиз айтты ұстаздарымыз айтты айдос керек емес хайповать ет деді саған жараспайды деді мен сол үшін қазір хайповать етпеймін барынша шынайы болуға тырысып жатырмын yani, да яғни хайптың қазақша баламасы мен болмайтын нәрсе деп айтатын едім yeah, иә yeah. болмайтын болмағыр нәрсе деп айтамын сол ана ә, моргенштерің бір сұхбатында айтады ғой ыы ә, сен қалай танымал болдың деген кезде адамдарға не ұнайтынын қарасам оларға болмайтын нәрсе ұнайды екен сосын мен болмайтын нәрсемен айналыстым дейді да міне солай атақты болдым дейді сол нәрсе да енді осы жерде ә, соңғы бір сұрақ болсын жігіттер енді қазір бизнеспен айналысып жүрген осы нағыз бай болуға талпынып жүрген дәулетті жігіттер ретінде сіздерге қоятын сұрағым мына қазақ қоғамына болашақта қандай пайда әкелгілеріңіз келеді мынау осы қазақ елім жерім дамысын деп қандай бір жоспарларыңыз бар осы елге қатысты жерге қатысты соны айта кетсеңіздер және жастарға айтатын ақыл кеңестеріңіз қандай өздеріңіз сияқты арттарыңыздан енип келе жаткан замандаштарыңызга эң биринчи жоспарга келетин болсок түсіндім то что аны эчкимге айтууга боболбайт экенин элге жерге кандай дейтін болатын болотун болсоңуздар инша болот алла буюрса мектеп бра бар, меке, бар, меке бар әрине әрине ол дейтін эртең мен мен айтып тұрмын ғой менин улым мын кимдин баласы деген кезде мына айтуғанның баласы де матантндай деп мактанатындай нағыз бір хотя бы бір көшенің атында атымы жазылып тұратын болса алхамдулилля соның өзі мен үшін білмеймін мен сондай нәрсе ойлаймын прям қатты бір не істемей ақ қояйын өз жинап алсам болды маған айдос аға сіздің елге жерге қатысты қандай жоспарыңыз бар пайдалы осындай істегім келеді мен болашақта байып кетсем бір алла қаласа если байлыққа нағыз байлыққа қол жеткізсем осылай көмек беремін мен еліме жеріме деп қандай жоспарыңыз бар рахмет алла разы болсын біріншіден жоқ кезде елу теңге бере алған адам бар кезде елу мың теңге бере алады да құдайға тәуекел ету ол адамның уровенін көрсетеді да ол шынайы тәуекел ете ала ма и кейбірулер болады тәуекел етуін етіп алады да күмәнданып жүреді стей алмай жүреді е болмайды екен бірақ ол әекел тәуекел етіп тұрып сен өз істеген ісіңе күмәнданып тұрсың ба не сонда или құдайға қарсы шығып жатсың ба жалпы тәуекел еткеннен кейін құдайға тапсыру керек сен еңбектеніп әрекетін жасай бересің да екінші нәрсе бай болудың сыры біріншіден тәуекел ету құдайға екіншіден тұрақты болып сабырлы сабыр ету яғни hmm. yani, сен сабыр етесің да сол жолда алған курсың ба әлде сатып алған жаңағы курсың ба или біреуден үйрендің ба или бір жұмыс кәсіп жасап жатсаң сол жерде тұрақты болу тұрақты бола берсең бола берсең бола берсең бір күні болмасын бір күні оны атады да сүріндім құладым жаңылыстым былай болмай қалды былай болмай бірақ мен түсінгенім сол жерде даже мен өзім қаншама қарызда жүрсем де мен миск сыйладым да адамдарға яғни өзіңізде бар тауарды адамдарға сыйлық ретінде yeah, тараттыңыз киімімді бердім ы үйімді бөлістім мискімді сыйладым жоқ болса да мен адамдарға бөлсе білдім да и соған лайықты алла тағала беріп жатыр ма деп ойлаймын да яғни өзімде дым жоқ машинаны да бердік телефонды да бердік и мен сол нәрседен оказывается рахат көреді екенмін да яғни мен сіздерге айтайын ба мысалға бәріміз бай болғымыз келеді бәріміз үйленіп бақытты болғымыз келеді бәріміз керемет үйде тұрғымыз келеді былай қарасаң желаниямыз бешеный былай қарасаң рахаттанып ләззатта өмір сүргіміз келеді да ал мұсылманның өмірі сондай ма мұсылманның Мұслыман, өмірі қиыншылықпен өмір сүрмей ма жәннатта ғой ләззаттың барлығы біз мына өмірде қанша қиналсақ та жан жағымыздағы адамдарға жылы сөйлеп жақсы қарым қатынас жасап барымызды бөлісіп мысалға да сен қараш, қазір сізде не бар жалпы өміріңізде не бар Тұқ құнды бір телефон ба машина ма не бар мысалға әзірге ештеңем жоқ ойды. мысалға телфоныңй телефон, телефон әр, бар, әр адамға қонды ғой қазір телефонды құшақтап жатасың сүюге дайын ғой кейбір адамдар енді қара сенің қалтаңда бір айфон тұр иә сол айфонды өзіңнің бір досыңа діндегі бауыр досыңа или анаңа или туысқаныңа бір жақын адамыңа міне алла разылығы үшін деп бере аласың ба бере алсаң сен жігіттің сұлтанысың да бере алмасаң айтқан әңгімеңнің бәрі бос та бос аузың да сөзің де ісің де бәрі бос та а мен соны өзім практикада көрдім да и сол бергенге байланысты алла тағала мен маған беріп жатқанын қазір білем да себебі мен білем да то сен өмірде біреуге бір нәрсе берсең ол нәрсе саған міндетті түрде қайтып келеді да и еселеніп қайтып келеді сол үшін енді жаңа айтып жатсыздар ғой кеңесіңіз неңіз деп жалпы енді арамыздағы ең үлкені мен екен кәсіп жасайсың ба бір нәрсе істейсің ба діни болсын дүни, дүни болсын бір нәрсе істесең алла үшін бұл дүниеде алла үшін не бере алдым деген өз өзіңе сұрақ қою керексің да құдай үшін мысалы не бердіңіз алла разылығы үшін сіз не бердіңіз адамдарға алла разылығы үшін сіз адамдарға не бердіңіз мен не бердім алла разылығы үшін осы сұраққа жауап бере алсаң ары қарай кете бересің жетістікке жете бересің ана бір оқиға бар ғой бір жігіт адамдарға көп садақа жаңағыдай мұқтаждарға көп садақа береді екен одан кейін қолында бар нәрсесімен бөлісіп отырады екен да сөйтіп ол берген сайын байи береді екен да одан сұрайды ғой сен адамдарға көп таратасың дүниеңді де таратасың мал мүлкіңді де таратасың қолыңа не түссе соны адамдармен бөлісесің сенің баюыңның сыры неде деген кезде айтады мен берем алла маған береді мен алламен беру беру бойынша алла, алла мен жарыстым дейді да бірақ алла тағала мені жеңіп кетті дейді да сондықтан сіз бере беріңіз дейді алла сізге бере береді оның орнына екі еселеп береді дейді да сіз алланы беруден жеңе алмайсыз дейді сіз беріңіз алла сізге береді дейді осы жаңағы сіз айтып отқан концепциядан шығады беру деген осы әңгімені сіздерге ғибрат ретінде айтып отырмын енді хафиз ә, бұл кісілердің айтқан ә, ә, жастарға кеңесін жалпы жоспарын білдік енді өзіңіздің жоспарыңыз қандай сізде қазір бастап жатқан бизнесіңіз бар енді енді дамып жатыр аудиторияңыз жоқ болса да әйтеуір сауданы жасап жатырсыз қандай кеңес берер едіңіз жастарға және еліңізге пайдалы қандай іс жасағыңыз келеді болашақта реклама жасап берейіні сізге мынандай да бағана сөзіміздің басыңызда аңғардыңыздар ма мен айттым ә. ғой мына кісі бай болады дедім да ә. неге айттым ә, ә, ә. себебі бұл кісіде машина жоқ үй жоқ андай ә, бір дөңгеленіп жатқан кәсіп жоқ бұл дін үшін қызмет етіп жүрген кісі ғой ә. бірақ бұл кісі сумкасына толтырып міне маған да береді бәріне беріп жүреді мынандай конфеттер алып жүреді осындай yeah, yeah, шы иә яғни мешітте болсын біреу садақа сұрап келсе де бір ақша бере алмаса да конфет беріп отырады да жылы hmm. сөйлейді да міне өй, бі, ала ғой дейді yeah. асханаға барса да любой жерде конфет таратып жүреді даже hmm. мықты мықты блогерлардың өздері көріп таңқалып жатыр ғой yeah. алдында нұртас адамбаевта мешіттен шығып келе жатып мына кісі жаңағындай конфет беріп жатса бүйтіп қарап өтіп жатыр дейді да аналарға ешкім мән бермейді ей деп анандай тез тез қашып кетуді ойлайды да ана садақа сұрап аға берші деп келсе бәрі қашуға тырысады да а бұл кісі алады да күліп тұрып конфет береді да бұл кісі бай болады яғни а, сен жоқ кезіңде беріп тұрсың ғой конфет yeah. хотя бы адамдардың жүзіне күлкі ұялатып я... тұрсың ал бар кезінде бұл кісі компаниялармен бөлісе алады деп ойлаймын да mm -hmm. яғни бұл бүкіл мақтау алақайақ просто жанында жүргеннен кейін білемін да көріп жүрмін да mm -hmm. айтуған да сол яғни бұл кісі мен қа қанша екі ақ рет кездестік иә жалпы өмірде екі ақ рет кездестік екі реттің өзінде бұл кісінің қандай жақсы дәрежеге жеткен өзім бақылап жүрмін инстаграмнан mm -hmm. бұл кісі мені көрмесе де мен бұл кісіні постоянно инстаграмнан қарап отырамын да яғни yani, бұл кісіге былайша айтқанда дұға етіп қоймын алла берекесін арттырсын деп неге себебі қызғаныш деген нәрсе ол шайтанды да бүкіл нәрсені құрытқан қызғаныш еді да ал біз мұсылман бауырымызға не істейміз алла берекесін берсін красавчик алла берекесін берсін мына хафиз бауырымыз всегда сөйтіп айтып отырады да алла берекесін берсін красавчик айдос аға деп поддержка беріп отырады да бізде қызғаныш жоқ мұсылмандарда бізде тек қана демеу mm -hmm мен Остан кейінгі қалдыратын байлығымыз деп ойлаймын ол біздің адамилығымыз бірінші жігіт деген атымыз ол біздің намысымыз абыройымыз ол перзенттеріміз үшін ол ең үлкен байлық шығар ө, сенің әкең қалай ақша тапқан десе билеп ақша тапқан сенің әкең қалай ақша тапқан десе ол ойна ойнап тапқан деген ол жараспайды да ал диханшылық қыл ө, қиын жұмыс істесең де әкем мынандай адам болған деп айта алатындай адам болу ол біздің ең үлкен байлығымыз деп ойлаймын осы байлық дейсіз ғой сіз ең үлкен байлық ол өзіміздің атымызды адам етіп қалдыру бір ғалымның сөзі бар ғой әр күні маған ең қиын болатын нәрсе адам деген атты ұстап қалу дейді да бір күн адам боласың бір күні шайтан боласың бір күні адам боласың бір күні шайтан боласың ол емес әр күні адам болып қалып и өлгеннен кейін де адам болып қалсаң атың вот сол ең дұрыс байлық деп ойлаймын яғни адам болып қалу ең үлкен байлық иәбайлық рұқсат етсеңіздер сыйлық беріп жіберсем <сотор> жаңағыдан бір мақтанып жатырмық қой мұсылманбыз әйтеміз бүйтеміз қырамызды жоямыз деп жатырық қой енді қазақта сый си сияпат беру ол бізде жақсы танылған нәрсе ғой кішігірім сіздерге бір сыйлықтарымыз бар хош иіспен айналысып жатқаннан кейін хош иіс сыйлайық үймен айналыссам үй сыйлайтын едім енді мадиярбауырымыз сізбен сөйлеспегелі бір жылдай болды ғой деймін бір жылдан асты ма сіз үйлендіңіз со иә енді дүние дүние деп адамдармен араласуды ұмытып кетіп жатырмыз ғой міне енді алғашқы проектіңіз екен сізге жүз доллар иншал не дейді көрімдік дей ма не дейді алла разы болсын машина алса адамдар көрімдік береді сол сияқты программаыз құтты болсын осынай программаларды көбейтіп мың долларлап адам сізге адамдар сізге әмин поддержка берсін инала ра болсын көп рахмет мынау сіздерге сыйлық мынау сізге парфюмерия ашып көрсеңіз де болады даже мынау жаңа айтып жатрсыздар ғой қазақстанның жастарына не пайда бере аласыздар деп осындай керемет хош иіспен ііі қуанта аламыз және де осы хош иісті сатып ақша табуына жол көрсетіп бере аламыз міне мынау сізге сыйлық менде негізі бар еді ана кісілер мына кісілере бересіз ғой өзіңіз мынау сізге шейх и мынау жаңағы жігіттерге өзіңіз бөлісіп бересіз качество супер английский заводтан келеді реклама айта берді демеңіздер бірақ андайда жақсы нәрсені жақсы деп айту ол мен ойлаймын ой, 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 шынымен де жақсы деп ойлаймын да сондықтан иә міне иістерін көріңіздер мықты мықты иістерді сіздерге арнайы алып к рахмет алла разы болсын қазіргі кезде мынау жастардың арасында танымал болып жүрген жастарға бизнес жасауды іскер болуды үйретіп жүрген жігіттерді арнайылап шақырдық өте бір пайдалы нәрселер өзіме алдым сіздер де алдыңыздар деп ойлаймын төмендегі комментарийге пікірге өз пікірлеріңізді жазып кетіңіздер кімге қандай жерлер ұнады ә, және бұл подкастта қай келген қонағымыздың жалпы өз ойын жеткізуі сіздерге қатты соны жаза кетіңіздер рахмет